Майлы бояумен сүреттерді сөйлеткен автордың кезекті көрмесіне де келгендер көп болды. Әрбір жұмысқа ұзақ ізденетін қылғалам шеберінің еңбектерінен көрермені де жаңалық күтеді. Қолтаңба бір, тақырып аясы кең. Ең үлкен тақырып Шәмші. Шәмшінің әруағы қолдасын. Үшінші тақырыбы жаңағы Мақпал Жүнісова бастаған қыз келіншектер. Қыз келіншектердің сұлулығы сізді жаңағы екінші айналымға дейін сүйресін, 80-ге дейін. Қасымбек Нұрбеков Бәйдібек ауданының тумасы, өнер иесі Алматы қаласындағы Орал Таңсықбаев атындағы колледждің түлегі. Еңбек жолын Республикалық Лениншіл Жас газетінде суретші көркемдеуші болып бастаған. Бұдан кейін 30 жыл жергілікті Оңтүстік Қазақстан газетінде қызмет атқарды. Фото тілшілік жұмысы Нұрбековтің көптеген фотоочерктердің авторы атануға ықпал жасады. Бүгінгі көрмеге қойылған осы бағыттағы еңбектерден тарих түзіліпті. Ол фотосъемка деп бізді фотоэтюд алып баратын еді. Ол бір біз үшін мектеп болды да, мектеп. Кейін біраз жыл фототілші болып істеді Оңтүстік Қазақстанда. Ошын мұна суреттерін көріп отырсыз ғой. Өнер адамдарын өте жақын жүріп, өте жақсы суреттеді. Мұна Мақпал Жүнісова. Талай рет стадиондарды болса да жұмыстан кейін шаршасақ та барып, жүр деп біз алып жүретін еді. Барып, сондай адамдармен таныстық. Сол адамдар қазір белгілі болып, енді мұна жастық сурет қалды. Ана история пишется объективом дейді ғой. Қасымбек Нұрбеков бұл көрмеде бейнелеу өнерінің үш жанры бойынша еңбектерін тоғыстырды. Графика, кескіндеме және көркем фото. Қылғалам шеберінен көрермендері алдағы уақытта да жаңа дүниелер күтеді. Авторда өмірдің өзінен өзгеше шығармалар шығарудан талмаймын дейді. Халық көрді, өздері бағалай жатар. Әлде де үмітіміз бар, денсаулық болса, халыққа еңбек ете береміз, сурет сала береміз. Ғалия Қылышбаева, Константин Исупов, Кирилл Мачалин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.